Ертеде боталы түйе болыпты. Ол өзінің жібек жүнді сүйкімді баласына мейірімділікті, адалдықты үйретіпті. Мөлдір көзді бота өте ақылды болып өседі. Бір күн анасы: «Боташым, мен саған жақсы достан басқаның бәрін бердім. Енді тура өзің сияқты дос тап. Доссыз өмір қиын, әрі қызық емес» дейді. Бота өзіне ұқсайтын жалт-жұлт еткен жүні бар, жағымды үні бар дос іздеп шығады. Жайылып жүрген құлынды көріп: мен дос іздеп жүрмін» деп бота боздайды. «Ихи, кел, екеуміз дос болайық» деп құлын кісінейді. «Жоқ, сен сияқты дос емес» дейді бота күлімдеп. «Мүмкін бұзау болар» деп құлын ботаны шығарып салады. Бота бұзауға келіп: мен дос іздеп жүрмін» деп бота боздайды. Кел, екеуміз дос болайық» деп бұзау мөңірейді. «Жоқ, сен сияқты дос емес» дейді бота. «Мүмкін қозы болар» деп бұзау ботаны шығарып салады. Бота қозыға келеді. Мен дос іздеп жүрмін» деп боздайды. Кел, екеуміз дос болайық» деп қозы маңырайды. «Жоқ, сен сияқты дос емес» дейді бота күлімдеп. «Мүмкін күшік болар» деп қозы ботаны шығарып салады. Бота күшікке келіп: мен дос іздеп жүрмін» деп боздайды. «Әуп, кел, екеуміз дос болайық» деп күшік үреді. «Жоқ, сен сияқты дос емес» дейді бота күлімдеп. «Мүмкін мысық болар» деп күшік ботаны шығарып салады. Бота мысыққа келіп: мен дос іздеп жүрмін» деп боздайды. «Мяу, кел, екеуміз дос болайық» деп мысық мяулайды. «Жоқ, сен сияқты дос емес» дейді бота күлімдеп. «Мүмкін әтеш болар» деп мысық ботаны шығарып салады. Бота әтешке келіп: мен дос іздеп жүрмін» деп боздайды. «Ку-кари-ку, кел, екеуміз дос болайық» деп әтеш айғалайды. «Жоқ, сен сияқты дос емес» дейді бота күлімдеп. «Мүмкін қарға болар» деп әтеш ботаны шығарып салады. Бота қарғаға келіп: мен дос іздеп жүрмін» деп боздайды. «Қар, екеуміз дос болайық» деп қарға қарқылдайды. «Жоқ, сен сияқты дос емес» дейді бота күлімдеп. «Мүмкін бақа болар» деп қарға ботаны шығарып салады. Бота бақаға келіп: мен дос іздеп жүрмін» деп боздайды. «Бақ, кел, екеуміз дос болайық» деп бақа бақылдайды. «Жоқ, сен сияқты дос емес» дейді бота күлімдеп. «Мүмкін ара болар» деп бақа ботаны шығарып салады. Бота араға келіп: мен дос іздеп жүрмін» деп боздайды. Кел, екеуміз дос болайық» деп ара ызылдап қуа жөнеледі. Бота арадан зорға қашып құтылады. Басы салбырап, ерні салпиып бота өз анасына келеді. Анасы: «Дос таптың ба ботам?» деп сұрайды. «Жоқ, анашым, сенбесеңіз көктегі күннен сұраңыз. Тура мен сияқты ешкім жоқ екен» дейді. Анасы жымиып: «Өзің сияқты дегенім адалдығыңды айтқаным. Боташым, досты жан тазалығымен таңдау керек» дейді. Бота қуанып адал достары құлынды, бұзауды, қозыны, күшікті, мысықты, әтешті, қарғаны, бақаны ертіп келіпті. Ал араны сабырсыздығы үшін қоспаған екен дейді.